Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Выдающиеся личности». Урок номер 48. Тема сегодняшнего урока – Каныш Сатпаев. Сегодня на уроке ты научишься читать и понимать текст, формулировать вопросы, высказывать свое мнение, подбирать схемы к сложным предложениям. Упражнение номер 1. Посмотри видео по QR-коду, о каком ученом в нем говорится. QR-код арқылы бейнетаспаны көр, онда қандай ғалым туралы айтылған. Послушайте текст. Каныш Сатпаев. Здравствуйте, друзья! Перед нами памятник известному ученому-геологу Канышу Сатпаеву. Он находится в Алматы, рядом с Казахским национальным политехническим университетом, который носит его имя. И это не случайно. Каждый день студентов, которые спешат на занятия, приветствуют великий ученый. Это словно связь поколений. Каныш Сатпаев был основоположником геологической науки в Казахстане. Мы смотрим на памятник и вспоминаем слова, которые сказал ученый в ответ на вопрос премьер-министра Англии Черчилля. «Все казахи такие статные и храбрые, как вы?» На это Сатпаев ответил: «Нет, среди казахов я самый маленький. Мой народ намного выше меня». А теперь этот текст послушайте на казахском языке. Сәлеметсіздер ме, достар? Біз Каныш Сатпаевқа арналған ескерткіштің алдында тұрмыз. Ол Алматыда, Қазақ ұлттық политехникалық университетінің жанында орналасқан. Университет осы атпен аталады. Бұл кездейсоқ емес. Күн сайын сабаққа асығып бара жатқан студенттерді ұлы ғалым қарсы алады. Бұл ұрпақтар арасындағы байланыс. Каныш Сатпаев Қазақстандағы геологиялық ғылымның негізін қалаушы болды. Біз ескерткішке қарап, ғалымның Англия премьер-министрі Черчилль қойған сұраққа берген жауабын еске аламыз. Барлық қазақтар сіз сияқты сұлу әрі батыл ма? Осыған Сатпаев былай деп жауап берген: жоқ, қазақтар арасында мен ең кішкентайымын. Менің халқым менен әлдеқайда биік. Здесь говорится об известном ученом Каныше Сатпаеве. Упражнение номер 2. Прочитай текст. Назови профессию Каныша Сатпаева. Мәтінді оқы. Каныш Сатпаевтың мамандығын ата. Каныш Сатпаев родился в Павлодарской области. Каныш Сатпаев Павлодар областында дүниеге келген. При рождении мальчику дали имя Габдул Ғани. Туған кезде балаға Габдул Ғани есімі берілген. Мама называла его ласково Ғаныш. Анасы оны Ғаныш деп еркелететін. Вскоре все стали называть его Қаныш. Көп ұзамай жұрт оны Қаныш деп атай бастады. С именем Каныша Сатпаева связана казахстанская наука. Қазақ ғылымы Каныш Сатпаевтың есімімен байланысты. Он был ученым-геологом, открыл месторождение меди и марганца в Жезқазғане. Ол Жезқазғандағы мыс пен марганец кен орындарын ашқан геолог. Каныш Сатпаев любил слушать музыку. Каныш Сатпаев музыка тыңдағанды жақсы көретін. Он прекрасно пел и умел танцевать вальс. Ол әнді жақсы айтатын, және вальсті жақсы билейтін. Хорошо играл на домбре. Домбырада жақсы ойнайтын. Его именем названы город в Казахстане, университет, астероид, ледник в Джунгарском Алатау, сорт сирени и гладиолуса. Қазақстандағы қала, университет, астероид, Жоңғар Алатауындағы мұздық, сирень мен гладиолустардың алуан түрі оның есімімен аталады. Профессия Каныша Сатпаева – геолог.
Подумайте и составьте вопросы к тексту. Задайте их одноклассникам. Послушайте ответы. Мәтінге ойланып сұрақ құраңдар. Оны сыныптастарыңа қой. Жауаптарын тыңда. Первый вопрос. Где? Где родился Каныш Сатпаев? Каныш Сатпаев родился в Павлодарской области. Второй вопрос. Какое? Какое имя дали мальчику при рождении? При рождении мальчику дали имя Габдул Гани. Третий вопрос. Кем? Кем был Каныш Сатпаев? Каныш Сатпаев был ученым-геологом. Четвертый вопрос. Что? Что любил Каныш Сатпаев? Каныш Сатпаев любил слушать музыку. Упражнение номер 3. Расставьте правильно предложение, чтобы получился текст. Мәтін құрау үшін сөйлемдерді дұрыс орналастыр. Первое предложение. Полезные ископаемые – медь, железо, марганец, алюминий, уголь – находятся глубоко под землей. Второе предложение. Чтобы использовать эти полезные ископаемые, надо их найти. Третье предложение. Этим занимаются геологи. Четвертое предложение. Они исследуют и находят месторождение полезных ископаемых. Упражнение номер 4. Напиши в тетради, какие полезные ископаемые находятся под землей. Задание 3. Слова подсказки. Железо, марганец, алюминий, уголь. Первое полезное ископаемое – медь. Второе полезное ископаемое – железо. Третье полезное ископаемое – марганец. Четвертое полезное ископаемое – алюминий. Пятое полезное ископаемое – уголь. Упражнение номер 5. Прочитай, что сказал Каныш Сатпаев жителям города Жезказгана. Жезказган қаласының тұрғындарына Каныш Сатпаевтың не айтқанын оқы. Дорогие мои жезказганцы, құрметті жезказгандықтар, помните мои слова о том, что скоро здесь вырастет большой город. Жақында мұнда үлкен қала бой көтереді деген сөзім естеріңде ме? И вот он, молодой, красивый Жезказган со своими полезными ископаемыми. Міне, жас, қазба байлықтары бар сұлу Жезказган. Друзья, прошу вас беречь свой город и заботиться о нем. Достар, мен сіздерден өз қалаңызды қорғап, оған қамқорлық жасауыңызды сұраймын. Вопрос. О чем попросил Каныш Сатпаев жителей города? Каныш Сатпаев попросил жителей города беречь свой город и заботиться о нем. Упражнение номер 6. Как ты понимаешь слова Каныша Сатпаева? Продолжи предложение. Каныш Сатпаевтың сөздерін сен қалай түсінесің? Сөйлемді жалғастыр. Я думаю, что надо беречь свой город, аул и заботиться о нем, потому что это твоя родная земля. Упражнение номер 7. Правильно подберите схемы к каждому предложению. Әр сөйлем үшін дұрыс схемаларды таңдаңыз. А. Мама называла сына Ганыш, но все люди называли мальчика Каныш. К этому предложению подходит третья схема. Б. Ильяс рассказал об открытиях Каныша Сатпаева, а Игерім рассказала о его музыкальных способностях. К этому предложению подходит вторая схема. В. Сатпаев был ученым-геологом, и его именем назвали университет. К этому предложению подходит первая схема. Итог урока. Сегодня на уроке я узнала об ученом-геологе Каныше Сатпаеве. Я научилась подбирать схемы к сложным предложениям. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.